сүйікті де қымбатты Хабар арнасының көрермендері. Қолыңызға ыстық шайды алып дайындалыңыз, өйткені сіздің кешкі көңіл күйді көтеру үшін сүйікті арнаңызда қолдая жолда басталды. Балғын, не шықса да әйтер өзіңнің саңдығында болжауға көмегі болады, е? Махаббат, 20, 21, 22, осы 3 сандықтан біреуін таңдаш. Шын жүректен жасыл тілеймін, сол үшін кішкене ойлана тұрасың мүмкін. Бүгін шынымен де қызық болады, өйткені саламатсыздар ма? Қатысушылардың көңіл күйі ерекше сияқты, өйткені оның себебі бар. Біз ең көп күткен банк ұсынысын бүгін бағдарлама басында айтамыз. Неге көп күттік? Өйткені Махаббат Өмірзақ еш қатысушы жасай алмаған дүниені жасады. Қазір өзін ортаға шақырып көрсетеміз. Махаббат ойынға дайын, бірден орнына жайғасты. Әңгімелескен жоқ менімен мына жақта тұрып. Махаббат, қалайсың? Жақсы, қобалжып отырмын, бірақ. Қобалжып тұрсың ғой, деймін, ә? Бірақ сен қобалжыма. Кеше қобалжымай әп-әдемі бастадың ғой. Неге махаббат ерекше? Өйткені құрметті көрермен, қатысушылар, кестеге қарайықшы. Кесте міне мынандай. Махаббат Қолдая жолда жобасының тарихында бірінші рет 8 жасыл сандықты қатарымен ашты. Біз банк ұсынысын қабылдайын деп тұрған кезде өткен жолы ойынымыз аяқталып қалды. Бүгін сол банк ұсынысынан бастаймыз. Ең бастысы қазір енді қалған 3 жасылды ашамыз ба? Ашамыз. Ашамыз. Содан кейін сарыларды алып тастаймыз. Содан кейін ең соңында 1,5 миллион мен 3 миллион қалады, иә? Иә. Иә, лайым солай болсын деп тілеймін. Махаббат, бүгін енді ерекше күн ғой. Кәдімгідей дайындалып, қолдаушыларыңды шақырып, бүгінгі эфирге кеше тапсырмаң да бар, иә? Кеше саған тапсырма берген едік. Соның бәрін дайындап, сақадай сай болып келдің ба? Иә. Ал қолдаушылар кім? Қолдаушылар менің мамам, қайын енем. Алтын адам осы ғой. Алтын адам осы. Оо, әпке, сізді көргеніме өте қуаныштымын, өйткені кеше махаббат бар ғой. Менің енем алтын адам, оның туған күні маған міндетті түрде жасыл сандықты көрсетеді деп еді. Шынымен де солай болды. Көрейік енді. Алтын адам ретінде сізден енді көмек күтеміз. Дайынсыз ғой көмектесуге? Дайынбыз ба? Жарайды. Содан кейін біздің отбасымыздың досы, менің мамамның ең жақын құрбысы Нұргүл ханым. Нұргүл ханым, қош келдіңіз. Сонымен қатар менің қайын сіңілім, күйеуімнің бөлесі болып келеді. Дана. Дана. Ал енді байқап тұрмын, сіз кәдімгі эфирге бірінші рет шыққан сияқтысыз, солай ғой, е? Кішкене қысылып, ұялып отырсыз. Қысылудың, ұялудың қажеті жоқ, өйткені қазір мына ақша сіздің отбасыңызға кетеді. Демек, бұл сіздің ақша. Осы ақша үшін күресу керек. Махаббатқа қателік жасауға жол бермеу керек. Сол үшін белсенді болып, сезімді 100%-ға қосып, қай сандықта қандай ақша жатқанын сезуге тырысу керек. Дайынсыз ба? Қолдайсыз ба бүгін? Микрофонды алыңыз қолыңызға. Дайынбыз, қолдаймыз. Негізі мен лидерді, өзім лидермін. Қай жерге барсам да келінімнің де лидер болғанын қалаймын. Енді келін ененің топырағынан жаралады дейді. Келініңіз де сіздің ізіңізді басып келеді, міне, көрдіңіз ғой, тарихта болмаған дүниені жасап жатыр. Енді тура солай жалғасын тапсын деп тілейміз. Дайынбыз ба бастауға? Кеттік, жайға сонда.
Al, кеше қоңырау шалынды, мен банк ұсынысын қабылдадым. Вау, деп, шынымен де осындай ұсыныс па, деп. Екінші ұсыныс, бұны ұмытпаңыздар. Және бүгін бір рекордтар бағдарламасы болатын сияқты. Өйткені 8 жасыл сандықтың нәтижесі. Екінші банк ұсынысы. 51 мың теңге. Мен қателеспесем, екінші ұсыныс бұндай болмаған әлі. 51 мың теңгеден бірақ бастадың. Бірақ енді бәрі бір сәтте өзгеріп кетуі мүмкін ғой. Кеше жолың болып жасылдардан бастадың, бірақ тура солай жалғасады деген ешқандай кепілдік жоқ. Бәлкім тарихқа кірдің енді. Тура осы жерден мүмкін тоқтау керек шығар. Жоқ. Мен тоқтамаймын. Мен бұл бағдарламаға 3 миллионды алып шығып келдім. Мен 3 миллионды алып кетемін. Жарайды, лайым солай болсын, демек. Банк ұсынысы 51 мың теңге. Махаббат. Қолдайсың ба, жолдайсың ба? Жолдаймыз. Мен шынымен де бұндайды көрмеппін, бірақ енді дегенменен ұшақ қана жасыл сандық қалды. Ол жасыл сандық сенікі болмасын деп тілейін, қазір соны ашайық. Өйткені бізге дәл осы үш сандық ашу керек қазір. Менің көзім қазір Балғын ханымға түсіп отыр, 16-шы сандық. Менің сандығымның көшісі. Мен өзім негізі сондай стратегияны ұстанамын, яғни сандықтың көшісін білу арқылы өзіңнің сандығында не жатқанын біле аласың деген. Сол себепті Балғын ханым сізді ашыққым келеді. Қызыл болсаш? Иә, қызыл болып қалуым. Тәуекел. Қызыл болса да тәуекел дейсің ғой. Енді қазір қызылды ашу аса қауіпті емес. 14-ші сандықты аштық па? Жоқ. Бәлкім иә, 14-ті көрерсің, махаббат. А, Ерболда болды ғой. Иә, Ерболда болды ғой. Иә, иә. 10 000 теңге, иә? 10 000 теңге. Менде не сары, не қызыл болу ықтималдығы жоғары. Өйткені осындай сараптамамыз кейде сәйкес болып қалады. Бірақ есіңде ме, Балғын, тура осы махаббаттың ойынында 4, 5, 6, 7, 4 қатармен жасыл сандық тұрды. Бәлкім бірлікте сондай бірыңғай жасыл түске боялып, үлкен екі таңбалы сандарда мүмкін ауысқан шығар. Әлде дайындалып келдіңіз бе? Енді дайындалып ашам десеңіз, онда қарсылығым жоқ. Манарбек ойында бір көрші бір теңге шықты да, одан кейін көршісінде қызыл шықты. Иә. Ойлан. Николь 19. Николь 19. Николь бүгін қып-қызыл болып киініп кепті. Махаббат, мен саған сенемін, бірақ мен өте қорқып тұрмын. Мен 3 миллион ұтысты саған тілеймін. Сондықтан қандай айтасың, сондай болады, аш десең ашамын. Не болса да 19-ды ашқым келіп тұр. Неге десеңіз, 19-ші желтоқсан. Менің қызымның, балапанымның туған күні. Маған сәттілік әкеледі деген сенімдемін. Не болса да. Енді ашқың келіп тұрса ашайық. Ашам. Ашамыз, иә? 19-ші сандық, дайынбыз ба, көрермен? Санаймыз, ә, бірге? 19-ші сандық 10 теңге шықсын деп тілейміз. Әумин. 19-ші сандық ендеше. 10! 10 теңге! 100 болады, болады. Жаман емес, енді ертелі кеш сары сандықтар ашылып бастау керек еді. Бүгін енді менің ойымша сарылар мен жасылдарды қатарласып ашсаң да ештеңе етпей. 19. 20. Енді 18 сандық. Ой, қиын таңдау болды. Енді таңдау қиын, өйткені шынымен де жасыл сандықтар аз, қателесу ықтималдығы жоғары. Жанарпай, екіні ашып көрсекші, ернұрды. Бірінші ондықта сен көбінесе жасылдарды аштың. Енді бірінші ондықта 3-4, 2 қызыл шығуға ықтимал және 2 сары. Олар 2, 3, сенікі, менікі. Олар опасная зона болып тұр. Екінші ондықта ал. 21 мен 22-ні абайла, 12 мен 13-тен абайла. Қалғаны көре бер. Балғынды. Жоқ, кім қалып жатыр? Дәлел қалып жатыр. Сосын Ернұр.
Ернұрда мүмкін сары жатыр. Жанар апай. Жанар ханым ерекше болып кетті, ерекше дайындалған да сияқты. Кәдімгі бір рок-группаның солисті сияқты. Шашын артқа бит, тастап. Он сегізінші сандық менің жолдасымның туған күні. Тұра тұр, тұра тұр. Ол жерден тұра тұр. Айналайын. Асықпа. Асықпа шоған. Бірақ бәлкім бүгін енді қалыптасқан дәстүрге қарсы 18-ден 10 теңге шығатын шығар. Негізі махаббаттың ойында шынымен де сондай болып отыр. Бір айткені қалған ойындарда туған күндерде бізде бірыңғай қызыл шығатын, ал махаббаттың ойында туған күндерде керісінше болады. Үмітті де 10 теңге шықты ғой күйеуінің туған күнінде. Бірақ неге? Ол айтты ғой. Бірақ неге? Ол себебін түсіндірді үміт. Алда болуы мүмкін. Бізде кеше ойында ешкім сенген жоқ қатарынан жасыл шыққанға. Бірақ мүмкін стереотиптерді бірден 10-ға дейін бәрі жасыл болуы да мүмкін. Сөйтіп жасыл болуы да мүмкін. Ал егер миллион шықсаш. Миллион шықса 3 миллион қалады әлі. Махаббат 13-ті көрсең қалай болады? Кеше өзің нақты айттың ғой. Мынау деп. Мен қазір көзімші балғынға түсіп тұр. Жарай, ашайық онда балғын. 16-шы сандық балғын не шықса да әйтеуір өзіңнің сандығыңды болжауға көмегі болады, иә? Қызыл болса да ештеңе етпейді, 3 миллион болмаса жеткілікті. Жасыл болсын енді. 10 теңге болсын, иә? 10, 100 немесе 1000 теңге. Жарай, 16-шы сандық балғын қазір сандығын ашады. 10! Егер шынымен де сандықтар бағдаршам сияқты жасыл, сары, қызыл болып тұрса, онда 15-ші сандық қызыл болу ықтималдығы бар. Бар, бар. Айтпақшы енді қанша сандық аштық? 2 сандық аштық па? Yeah. 3-ші сандықты ашқаннан кейін банк ұсынысы болады. Қызыл сандық ашылмаса бәрі жақсы. Ұсыныс 51 000 теңгеден жоғарырақ болады деп сенемін. Бәрі өз қолыңда, айтпақшы тапсырмаң не болды? Тапсырмам дайын. Дайын ба? Иә. Ендеше кеше, енді ұзын құлақтардан естіп жатырмын, махаббат үйге барып, барлық жұмыстарды тастап, осы тапсырманы орындауға кірісіпті. Иә. Yeah. Көргілерің келе ме? Иә. Yeah. Ендеше экранға назар аударайық. Сәлем достар, мен махаббат. Мен қолда я жолда бағдарламасының қатысушысымын. Және маған бүгін үй тапсырмасы ретінде тәтті әлшіштер түсіру берілді. Мен бүгін Наполеон тортын пісіргім келіп тұр. Және оған келесі ингредиенттер керек. 3 стакан ұн, 200 грамм май, лимон, 1 ас қасық тұз, кремді дайындау үшін 1 стакан қант, ванилин, 1/2 стакан сүт, жұмыртқа және 200 грамм май. Қандай берекелі келін деймін де, 200 грамм май, 1 стакан қанттан, о! Рахмет, Бекер. Бека енді таң қалдырып жатыр, бірден ешкім шақырмай ортаға шығып мынаны алып кепті. Енді бұны енді шаймен ішпейміз ба? Ой, Бека! Рахмет! Шөп шайы да дайын. Бола тұрайыншы мен деп бар. Бека, біздің үйдің келіні ол. Өз алып келеді қандай күшті. Соны айтамын да қандай берекелі келім. 1 стакан қант, 200 грамм май, кішкене жұмыртқадан қаншама бір Наполеон жасады және қаншама самса жасады, қараңдаршы. Бұны түсірген жоқсың ғой. Шынымды айтсам, Шах мырза енді кеше кешкі жақын үйге барғаннан кейін уақыттың тығыздығына байланысты видеоны толық түсіріп үлгермедім және сол видеоны 1 минутқа сыйғызу қиын болды. Аха. Сол себепті тек қана Наполеонның видеосын ғана шығардым. Вальштер мен Самсамның видеосын өкінішке орай шығара алмадым. Әйтпесе мен бар ғой, былай ойлағам, кеше енді уақыт тығыз болды, тек қана Наполеонды жасадым, қалғанын қасымыздағы үйден сатып алдым деген сияқты. Бірақ өзің жасадың ғой, өз қолыңмен. Ал енді Наполеонды білмеймін, бірақ мен енді мынандай дүниелерге жақындаумын, иә? Ас болсын. Ал кішкене шахмен де жақын. Мәссаған.
Е сен ет жемеуші едің ғой, саған болмайды. Я, етсіз. Нан жеп қоямын. Бұнда барлық жерде ет бар. Жасыл сандық ашқандарға бәлшістер таратамын. Шақпаған онда Наполеон болады. Сіздің таңдатуға қарсы емес біз. Махаббат. Кеше жасыл аштық қой, бұл болады шығар. Болды, ол кеше. Ашты болсын шақмырза. Мына самсаның дәмін көру үшін жасыл сандық ашу керек. Бірақ бар ғой, мен сіздерге жаман жаңалығым бар сіздерге. Бұл самсадан үш ақ қана қатысушы дәмеу істейді, өйткені үш ақ қана жасыл сандық қалды. Бізше сонда кеше біз ашып бердік қой жасыл сандықты. Кеше бүгін кеше. Кешіріңіздер әсіздер. Бізде Наполеон болады. Мүмкін, оны енді өздеріңіз көре жатарсыздар. Жарай, қазір, былай айтай, қазір жасыл мен сары сандықты ашқандарға. Келген жоқ әлі, кешіріңіздер. Қазір сары сандық көрсеткендерге таратамыз осының бәрін. Қызыл ашсаңдар, онда сендер бізге таратасыңдар. Біз жалпаздап кете ма, көлем күшті екен айтпақшы. Бір самсаны бізге балғыммен бөліп берсеңіз, біз екеуміз сары ашып бердік. А, солай ма? Жарайды, оны көре жатармыз. Сандықтаңдар. Тоқалдан жұлдық па? Мен жасыл ашқа басы. Сандық. Біз әуе сандық ашайық, е? Дәл қазір көзім 18-ші сандықпен Данаттың 3-ші сандығына түсіп тұр. Жанар ханым, не дейсіз? Кім, мен ба? Сен! Ой-ой, енді менде 3 болғасы 3. Ал ойында қанша болды? Махаббат 2-мен 3-ке түсіп тұратын керекше. Сарды да ойлаймын мен. Махаббат жақсысан ғой, үш жақсысан. Сарды ойлаймын бірақ. Махаббат сен 4, 5, 6, 7 жасыл болды ғой. Мынау мүмкін қызылма сары. Ашамыз ба? Байқа, 2-мен 3-ті байқа. Махаббат стереотипті бұзып. 1, 4, 18-ші сандық дәлелдің сандығын ашқым келіп тұр. Мен ашып барайын. Не ойлайсыңдар? Мен түйсігім, менің сандарға түйсігім жұмыс жасамайды жалпы, бірақ жақсы жарым істейді ғой. Сол себепті мен сізге жасыл сандық ашылсын, ішінен шуақ шашылсын деп айтқым келіп тұр. Жасыл ашылсын деп тілеймін. 18-ші сандық, иә. 10! Дайынбыз ба? Ендеше! Дәлел! Жоқ, мен саған өзім барам. Қошемет қайда? Қайсын таңдайсын? Бірақ бар ғой, күйеуінің туған күнді 1000 теңге сыйлады ғой, қалғанын күйеуіне апарып бересің әуде ойлайын. Өйткенен шыныменде, бірінші рет қолдая жолданың тарихында бас кейіпкердің жарының туған күні жасыл сандық болып тұр. Бірінші рет. Керемет. Соған қарағанда қазір бізде іштеңе қалмайтын сияқты мұнан. Сізге арнайы торт пісіріп келді. Иә. Бұл арнайы сізге. Мен бұны дәмін көрген жоқпын, жеме деп жатыр маған. Сөйтіп қойғыш, рахмет. Ал,
Әде айттым на торт сол. Банк ханымға берем деп. Осыны көбірек берсін кішке дедім. Сіз алдыңғы ұсыныс 51 мың. Қанша? 100. 100. 15. 115. Банк ұсынысы 120 мың теңге. Бәлкім қазір тоқтау керек шығар. Бәріміз қуаныштан кәдімгідей ішімізге сыймай шаттанып тұрған кезде бәлкім тоқтау керек шығар. Қызыл сандық ашылса кішкене көңіл күй түседі ғой. Мамам, болат әрине, микрофоныңыз бар ғой, ә? Әпке қолыңызда. Мам, банк ұсынысы 120 мың. Не істейін? Алып кетейік па үйге? Жоқ, ары қарай ойнай бер. Естідіңіздер ғой, менің мамамның сөзі мен үшін заң. Ендеше кешіріңіздер, енді осы жерден ойын тоқтамайды. 120 мың теңгелік ұсыныс қолдайсыз ба, жолдайсыз ба? Жолдаймыз. Жолдаймыз. Жолдадық, демек тағы үш сандық ашылуы керек. Бәрі жақсы болған кезде, болған күннің өзінде бір сары сандық ашылады. Сондықтан уайымдама, сарылардан қорықпасаң да болады енді. Тартып тұр, қайсысынан көңілін тартып тұр. 20 сізді болды алдың ойды. Үшінші сандық. Үшінші сандық Данат. Қазір ашамыз ғой, бірақ Махаббат қараш 4, 5, 6, 7 қатармен жасыл болды. Демек 3 те жасыл деп ойлайсың. 5 жасыл сандық қатармен тұр деп ойлайсың. Тағы да 1 жасыл болды. Жарайды, батыл қыз екен. Қорқып тұрмын, бірақ деген менен 10. Уф! 200 мың теңге сары. Мен неге іштен қорықтым? Өйткені біздің тәуелсіз сарапшы кейде осы сандармен ойнауды жақсы көреді де, үштің ішіне 3 миллион салып қояма деп қорыққам да. Бірақ 200 мың теңге екен Данат. Береміз бе Данатқа бәліштен? Берейік, берейік, ағай, берейік. Берейік, Данат! Жасыл болса, етпен беретін едім, бірақ сен сары шығар. Рахмет, рахмет. Ал Николь ренжімесін деп, Николь қалып. Алғын мәсаған деп, бөлісің деп. Қазинда бейтіп берейіз. Мә, мұна етке қарағанда мұнау тәттірге екен ғой. Бұлды менің көңілім. Ал, бір сандықты аштық. Бәрі шайнап тұр. Өбірі нан көрмегенде. Не болды соншама? Кішкене тұра тұрсаңдар болады ғой, сандықтан кейін жеуге болады ғой. Жарайды, ашамыз болса. Сұрағым бар. Ау, балғын. Бір сауалым көкемнен кетпей тұр. Енді әдемі көңіл күйде тамаша ойын болып жатыр, иә. Қателеспесем, өткен үміттің ойынында біздің махаббатымыз үміттің жаңағы жолының екі жаққа кетуін құптаған болатынсыз. Тағы бір ойланып қарасам, сіз түтіні түзу шығып жатқан берекелі отбасының отанасысыз. Неліктен ондай пікірді қолдадыңыз? Соған жауап берсеңіз. Неге мені қолдамады деп тұрған балғын? Жақсы сұрақ, рахмет балғын ханым. Негізі ажырасуға мен өзім қарсымын. Егер де менің басыма сондай жағдай түсетін болса, мен үнемі айтамын, соңына дейін барамын. Егер отбасын сақтап қалуға бір титтей де мүмкіндік болса, соңына дейін баруға тырысамын. Бірақ үмітті қолдаған себебім, жалпы мен өзім түсік жасату, аборт дегенге қарсымын. Мен оны өзім адам өлтіру деп есептеймін. Және үмітке жолдасы баланы алып таста деп айтты ғой, баласының срогы мерзімі кішкентай болған жоқ, иә? Алтай болды. Алтай деген жүрегі соғып тұрған кәдімгі адам. Алтайда туылған бала
шалат толса да тир калууга мүмкүндүгү бар. Ол адам сондай баланы өлтүр, адамды өлтүр, адам өлтүрүүгө бар деген адам мен калай бир үйдө турууга болады мен сонун түшүнбөйм. Сол себепти сиз колдойсуз дедиңиз ба? Сол үчүн гана колдойм. Ал ол кезде мүмкүн акылга салып, я сабырга келип, тынчталып, башка бир жолдорун караштырууга болмас па еді? Сиздер колдогондон кийин мүмкүн үмүт өзүнүн жолун, өзүнүн пикирин дурус деген ой менен кеткен болар. Кате бир ой. Алды дурус эмес негизинде, э? Менин оюмча дурус эмес. Жок, эми балдык өт, бәрі өттү, кетти. Болды, бітті. Айтыр баласын далада лақтырып кеткен. Мен бір позитивдүү бір нәрсе айтайын. Мен айтайын. Баланы алдыртсайм деп. Бірақ мен қарсы болдым, алдырмайсың дедім. Ишей болған екен, ишейден кейін алдыртсайм деп, мен айттым, алдырмайсың. Енді бала үшін жанын алып қалдым. Ана жерден бала қазір анасы мен бе? Иә, анасы мен. Сендер де ажырастыңдар, иә? Иә, біз де ажырастық. Не себеп болды сіздерге? Балаға қарайсың ба? Қарайды, иә. Қанша рет? Аптада. Аптада? Суретін жүріп тұрады, Атырауда ғой. Алыста. Жақсы емес қой бұл. Ау, жарайды, әсем кірсең ең гүлдана. Көңіл түсіретін емес, махаббаттың эфирі кешелі бер басталған, керемет басталып келе жатыр. Сондықтан сені, иә, жағды қолдау мақсатына, бірақ енді саған қатысы жоқ ешқандай. Былай айтқанда, кеше айттың менің екінші анам, енем, иә. Алтын адам деңіз мені көзі отыр ғой. Неге қай қасиетін сіз мақтап өтер едіңіз? Себебі біздің қоғамда көбінесе ене мен келін деген бір сондай бір стереотип қалыптасып кеткенде бір біріне былай, ондай жағдай шынымен де анасын өзінің анасындай көріп отырған келіндер бар және аз да. Сіз өзіңіздің сырыңызды айтыңызшы, енеңіздің қандай жақсы қасиеттерін атап өткіңіз келеді? Ол кісіде екі ұлы бар деп мені өз қызындай көріп отыр деп. Жоқ, жақсы қасиеті, жақсы қасиеті. Кешіріңіздер, кешіріңіздер. Әсем өтті. Мына жерде алтын адамның өзіне сұрайды. Мүмкін қазір. Махаббат мені мақтаса, мен вообще мақтанып кетуім мүмкін. Иә, сондықтан да басқа вопрос. Үшеумен андай не адаммын да, тез жылап қаламын. Эмоциональный адаммын да, жылап қалып, макияжым бәрі кетіп қалады. Солай ғой. Бірақ әпке, есіміңіз кім? Айгүл. Микрофонды қолдан тастамаңыз. Қазір сізге сұрағым бар. Енді махаббат кеше мақтауын мақтады сізді. Егер қаласаңыз, архивтен көре аласыз. Бірақ енді сізден сұрағым келетіні. Нағыз, дана келін қандай болады? Ененің көзқарасы. Енді оны мен айта алмаймын. Махаббат менің қолыма келін болып түскелі 4 жыл болды, иә? 4 жыл болды. Мен өзі жұмыс адаммын. Мен өзімді әйел деп сезінбеймін. Мен я госслужащий деймін, все время. Я не женщина, я госслужащий деймін. Мен жауынгермін дейсіз ғой. Иә. Біз таңертең кетеміз, кешке келеміз, үйімде тамағым дайын тұрады. Кішкентай немерем алдымда жүгіріп тұрады. Күйеуі, әйелі тату бірге тұрады. Ең анаға керегі сол сияқты. Балалар тату болса. Ақыры жылатты қалып сізді, иә? Ой, маған ештеңке айтуға ма, жылап қаламын. Маманың ең арманы әке шешенің баласы мен келіні тату болды. Басқа ештеңке керек емес. Осыны қадірлей білудің өзі, иә. Махаббат сізге тапқан екен, ол да жылаңқысы сияқты. Шынымен де шапырза. Соны айтып отырмын ғой, келін ененің топырағынан жаралады деп. Енді сен жылама енді. Ханым сияқты ойлайтын болса, кешіріңіз сөзіңіз бөлінді. Ау балғын. Көпшілік қазіргі кездегі енелер, я біздің Айгүл ханым сияқты балалардың татулығын жоғары орынға қойса, бәлкім осындай екі жаққа, екі жолға кету азаяр ма еді. Сондықтан рахмет сізге. Қыздар, сұрақтар көп, сандық аз. Сандық ашайық. Осы сандығы шайық дегенде бір үнсіздікке кетеміз де. Осы кезде бір дұға оқи ма, не істейтінін білмеймін ішінен. Қазір 10 теңгені табат қарайын. Айдана, 13. Айдана, 13. Мен бағанадан бері айтып тұрмын да, менің сандығымда бір жасыл сияқты или сары болуы мүмкін деп.
Bırak korkam nakta aituga, ötkene jawapkerlik aluga bir korkunç bar ichimde. Degenmen şın jürekten tilim sağan jasıl. Korkpa aş. 13 erekşe san qoy, senesin be oğan? Jalpı 13-ten korkpaymın? Korkpasan boldı. Aydana sen korkpaysın be? Жоқ тұр. Жоқ деп дірілдеп тұрлар. Жарай, 13-ші сандық. 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ай, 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 ай. Айтана. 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 Ay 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 ay. Aydana 14'te sarı çıktı. Oy, jasıl çıktı ya? 14. 14 jasıl. 16 sarı çıktı. Sizde kızıl, demek bir jasıl özünüzde boluğu mümkün. 10 tenge ne 100 tenge? Dep öyle kettim. Balğan. Oylama şolay. Endi bulay-bulay sandar. Erulan Mırzanın kiyip turgan kiyimi jasıl eken, mümkün mağan jasıl sandık aşıp beretin. Men endi şınımda aysa kızıl aşıp üyrenip qalğan adam bu. Şıngal, jirem kaldı ko, kaşanın bir kızlaş şir. Sen olsun kaydağası yemezsin be? Ha? Hem bilmem. Zerttegen joksındar mı o da? Jok, zerttegen jok öyle. Joldasınız kanday el? Nayman? Aa, jok, katsız jok. Nayman, nağaşlar. Aa, nağaşlar mı? Ya, nağaşlar. Mahabat, 20, 21, 22, osu 3 sandığından bir on sandaş. 21. 21 mi? Ya. Mahabat, sizge tek sat tülep. Таңдалды ғой, иә? Иә. 21-ші сандық Ерлан Мамыраев. Ол! Жақсы, Сара. Сара. Жаман емес. Аузың айт. Сара. Жаман емес, жаман емес. Demek bu kezeңде bizde ne oldu özü? 3 milyon tenge aşıldı. 300 bin tenge aşıldı. 200 bin tenge aşıldı. Kestenin özü kanda ademi, ya? Katar sandıklarını saklap koyuptu. 100 tenge 150 bin tenge, 10 tenge 75 bin tenge, jäne 4 kızıl sandık. Endi oylanış ısınısı. Hazır bizge ısınısı kelu kerek. Sen jedim dedin koy. Ya. Jedim dedin. Рахмет. Банк ұсынысы. 3 миллион теңге ашылды ғой. Соған қарамастан өсті. Және қазір ұсыныс мөлшері 140 мың теңге. Belki hazır toktuğu gerek şahane. Jok Şah Mırza, kişte de hali 1,5 milyon var. Ya, 4 kızıl sandık var, bırak 4 takkanda kızıl sandık kaldı. Bir gezende şey aşılsa, biri bir kalat de olsun bu, ya? Sınıktı. Onda birden sorak koyun sağan. 140 mın tengeli küsünüz. Koldaysın mı, joldaysın mı? Koldaymış. Joldaymış. Ау, Гүлдана, айта қойшы, ішіне симай барады. Қазір енді мен махаббаттың көңіл күйін түсіргім келіп тұрған жоқ, бірақ ішімде симай барады да өзіңіз айтқандай. Сонда махаббаттың көңіл күйін түсіргім келіп тұрған жоқ, бірақ түсіремін дейді. Түспеуі де мүмкін енді өзі көреді ғой. Алдында Гүлнар ханым ойнаған кезде ол өзінің қызы туралы айтқан болатын да, Райхан туралы. Сол кезде есімде қателеспесе махаббат оны қолдады. Одан кейін айтты, өзімнің басында да сондай оқиға болды деп. Мен сол сұрақ қойғым келіп тұрды. Сол кезде мүмкін сен ол баланы алдыртпағанда, ол Ерлан айтқандай, мүмкін ол дәрігерлер айтуы да мүмкін, қателесуі де мүмкін ғой, сау болып туылатын ба еді. Мүмкін ол Алланың берген сынағы шығар. Сол баланы неге алдырып тастадың деген сияқты сұрақта, мүмкін оны алдырмау керек пе еді, может, сау болып туылатын ба еді деген сұрақ. Қай баланы? Түсінбедім. Жоқ, алдында махаббат айтты ғой, өзінің оқиғасы туралы. Соны айтып отырмын. Рахмет, Гүлдана. Сондай болды деп. Аха. Иә, мен айтып бастадым сол кезде оқиғанды, бірақ өкінішке орай өте эмоционалды адам болғандықтан жылап қалдым да, соңына дейін айта алмадым. Біз күйеуіммен алғашқы
жылы үйленген кезде мен бір жылдан кейін бала көтердім. Бәрі жақсы болды. Біз ол кезде ауылда тұрып, сол кезде ауылда жұмыс істеп, бәрі жақсы болды. Енді ешкімді даттағым келмейді, ешкімді жамандағым келмейді, бірақ шындық ол шындық. Біздің жалпы ауылды мекендерде өкінішке орай медицина жақсы дамымаған. Өкінішке орай. Маған бәрі жақсы деді, барлық дәрумендерді қабылдадым, УЗИ-ға түскен кезде бәрі жақсы болды. Бірақ біз жұмыс біткеннен кейін, жазға демалысқа шыққаннан кейін ауылдан қалаға көшуге шешім қабылдадық. Сонымен қатар мен қалаға көшкен кезде қалалық поликлиникаға тіркеуге тұрдым. Сосын мені қалаға, жақсы емханаға, УЗИ-ға жібереді. Сол УЗИ-дан синдром Арнольда Киари деген ауру бар екен. Ондай аурудың бар екен, естіген жоқпын. Маған дәрігерлер айтады, жалпы мен интернеттен қарап та көрген жоқпын, қарағым да келмейді оның қандай ауру екенін. Бірақ стресс, енді жұмысым өзі стрессовый дейді ғой, мұғалім болған оңай емес. Стресс, сонымен қатар дәрумендердің жетіспеушілігі сол себеп болуы мүмкін. Баланың түсінуім бойынша омыртқасы арасы дұрыс қосылмаған, дамымаған, екі аяғы дамымаған. Ол бала туылса инвалид болып туылады. Оны сізге бірінші УЗИ-де айту керек еді, екінші УЗИ-де айту керек еді. Бірақ өкінішке орай сіз оны үшінші УЗИ-ға келгенде білдіңіз. Бірақ бұл бала өмірге келсе де бір-екі айдан артық өмір сүрмейді деп айтты. Сонымен сонымен біз ол баланы алдыртып тастадық. Ол бала тірі туылды. Дауысын естідім. Бірақ ол баланы маған көрсеткен жоқ. Менің мамам, енем келіп моргтан алып, ол баланы барлық мұсылман шариаты бойынша. Енді дауысы шыққан жүрегі бар бала ғой. Жерледік, атасының жанына жерледік, атын Арман деп қойдық, Арман болып қалды ол бала бізге. Мен жалпы ойлаймын, егер де сол кезде бастапқы апталарда басында егер де дәрігерлер осындай витаминдер жетіспейді, немесе стресс азайту керек деп айтса, мен бір дәрумендер қабылдаса мүмкін ондай жағдай болмас еді деп ойлаймын. Барлығына дәрігерлерді кінәлеймін. Бірақ қазір маған жабылуларыңыз мүмкін, дәрігердің кінәсі емес, Алланың жазғаны деген, онымен де келсем. Жалпы дәрігерлерді кінәлағым келмейді, себебі кеше айттым ғой, мен 5 жаста болған кезде мені дәрігерлер аман сақтап қалды өлімнен. Жалпы өткенде пікір айтқан кезде де айттым, Құдайға шүкір біздің Қазақстанда медицинасы дамыған, алайда сол медицинаның намысын таптайтын сауатсыз дәрігерлер деп ойлаймын. Махаббат, әрине ешкімнің басына жазбасын, өйткені әр ана үшін ең ауыр соққы ғой. Бірақ дегенменен қазір сенде бәрі жақсы. Және мен рахмет айтқым келіп отқан шынымен де алтын адамыңа, сенің жолдасыңның есімі кім? Сырым. Сырым. Және Сырымға рахмет айтқым келеді, өйткені бұндай жағдайлар қоғамда жоқ емес, бар. Әрине өкінішті, бірақ дегенменен кездесіп тұрады. Бірақ осындай сынақтан отбасы болып өте алатын адам, отбасылардың саны өте көп емес. Өйткені осындай жағдайға тап болған кезде бір-бірін кінәлаудан бастайды. Міне, мен саған айттым, бүйту керек еді, үйту керек еді, анау мынау. Оның үстінде қатты стрестің ішінде болған ана оған жауап қайтарғаннан кейін ұрыс пайда болады.
Осы дүниелер үлкен жанжалдарға әкеліп жатады. Тек қана осы балапанның тағдыры емес, тіпті отбасының ұдырауына дейін. Бірақ егер сол кезде кәдімгі отбасылық берекені көрсетіп, бірлікті көрсетіп, бір жұдырықтай кәдімгі жиылып, ештең етпей, болашаққа қара, бәрі жақсы болады әлі де, өмірің енді басталды ғой деп демеу көрсететін адамдар табылса, нәтиже жаман болмайды деп ойлаймын және соның мысалын өзім көріп тұрмын деп ойлаймын. Сондықтан сіздерге рахмет. Бұл менің бір өтінішім бар, достар. Бұл ақша тарататын бағдарлама, иә? Біз негізі махаббаттың миллионер болып кетуін қалаймыз және сол үшін жиналып отырмыз, иә, бүгін. Әр адамның тағдырында осындай ең жанды жері болады. Сол жанды жерде нұрмай қояйықшы бүгін. Жарай ма? Бүгін қуансыншы. Махаббат, қазір саған жиналу керек. Өйткені әдетте көңіл күйіміз түскен кезде қызыл сандықтар ашылады. Бірақ қазір кішкене көңіл күйді көтеріп, 10 теңгені табуымыз керек. 2. 2 ма? Мәм, қорықпайды екен, иә, мына қыз. Қайтпайды екен бар ғой. 99%. Ашқын келсе аш. Мен саған керісінше таңғалып тұрмын. Мен қорқатын ем, бірақ сен қорқпайды екен. 22. Шын жүректен саған жасыл ашқым келіп тұр, бірақ ішінде қызыл болса ренжіме. Махаббаттың самсасын жемепсің, бұл өмірге келмепсің дейді ғой. Сол үшін шын жүректен жасыл тілеймін, бірақ ішінен қызыл шықса енді сен білесің ғой, мен қызыл шықса жемей өтесің сол. Мен жемей өтем, иә. Сол үшін кішкене ойлана тұрасың мүмкін. Ернұр, екінші таңдау. Қайтпайды. 10! Не болады саған? Бәрі қарсы болды ғой. Бәрі қарсы болды ғой. Макоша. Қатар тұрмайды ғой. Ай, Макоша. Жоқ, бәрі қарсы болды. Неге мені тыңдамайсың? Тоқтатуға тырыстық қой, махаббат. Тырыстық қой тоқтатуға. Бәрі айтты ғой, тұра тұр деп. Неге екі? Көзіңе түсті ма? Демек қазір сенің көзіңе қызыл сандықтар түсіп тұр деген сөз. Бізге қазір 10 теңге қажет негізі. Енді жинақтау керек махаббат. Бір миллион да жаман ақша емес. Мамаңыздың көзі кімге түсіп тұр, қай санға түсіп тұр екен? Е, көмекшілерге сұрайық. Негізі Марат ағаны таңдап тұрмыз, 20-ны. Енді бірақ та білмеймін, может 22 гүлім. Гүлім әпке, 22-ші сандық. Гүлім әпке, көңіліңіз ашық қой. Мен жасыл сандық ашып бересіз бе? Жасыл ашуға тырысам, енді әдеп келгеннен бері жасыл сандық аштым, бірақ рез қызыл болды менде. Енді қазір жасыл деп болсын деп ойлаймын. Самса береміз. 22-ші сандық, 10! 100 теңге қалды. Менің көңіл күйім түсіп жатыр, мына самсалар азайып қалды. Алдында ашып кеткендер бізде. Ал достар, енді сары ашқандарға мынаны береміз. Ал жасыл ашқандарға мынаны береміз. Өзі 2-2-ден қапты. Сонымен 12-ші сандық Бақытжан аға. Ашамыз ба? Ашамыз. Байқат. Сәттілік. Махаббат. Көрмедің ба? 20-ны или 17? 20-ны или 17? Маған почему-то 20-да бір жақсы сан жатқан сияқты. Или 17 айтып. Телефон 25, телефон беріп қойын. 17 керек жоқ, 17 керек. Қызыл сияқты. Бірақ жасыл сияқты. Өзің ойланда, өзің шеш.
20-шы сандық деген сайын Марат аға мәсі. Өзің шеш мені. Қызарып отыр өзі. Ұялып отыр. Шақмырда. Ау. Мамам өзі көп сөйлемейді ол кісі. Мамамның айтқанын тыңдайыншы. Өзім де көзім 20-ға түсіп тұр. 20 ба? 20. О! 3 қызыл көйлек киіп алған ғой деп па? Ты чё тут көйлек? Сары. Екінші ондықта 3 қызыл шығады деген ықтимал бар. Бақытжан ағам дәрші, қорықпай. Параллельно жатыр. Ойын ғой, енді ашудың қажеті жоқ. Қазір бізде банк ұсынысы болу керек. 1 миллион теңге кеседен кетті. Қанша? Ене болған қандай жақсы деймін де? Қателессең де, жарайды деп отыра беруіңе болады. Ал егер мына жерде сіз отырып келініңіз 20-ны аш деп қызыл шықса. Мен ешкімнен көрмеймін. Банк ұсынысы түсті. 3 қызылдан айырылдық өткен. 115 мың теңге. Өзі шешім қабылдаған абзал қазір. 115 мың теңге. Жақсы ойын көрсеттің, дегенменен тарихта қалдың. Барлық көрермендер енді махаббаттың ойыны сияқты деп сені мысал ретінде, үлгі ретінде көрсетеді. Бірақ 100 теңгемен қайтып кетсең, қандай үлгі? 115 мың теңге жақсы нәтиже. Банк ұсынысына рахмет. Жолдаймыз. Қолдайсың ба, жолдайсың ба? Жолдаймыз. Жолдаймыз. Махаббат, қазір саған жабық тұрған 4 сандықтың 3-еуін ашу керек. 2 сандық соңында бірақ қана жағдайда қалуы мүмкін. Егер бір қызыл сенде болса, және екінші қызылды ашпаса. Ал егер 2 қызыл сандықта мына 4 сандықтардың ішінде жатса, онда міндетті түрде біреуі ашылады. Махаббат бір санды қалдырасың да, любом случай санды ашуың керек. Үшеуін аш болды. Қайсың қалдырасың? Yeah, біреуін қалдыр, үшеуін аш болды. Любом случай. Басқа любом случай саған ход жоқ болды. Ойланбай аш, үшеуін аш. Біреуін қалдыр, қалған аш. Yeah. Қалды. Махаббат аш. 8 мен 9-дың арасында бір санды қалдырғым келіп тұр. Мен өзімде сары деп ойлап тұрмын. Аш махин. Оның 7-ні қалдырғың келмей ме махаббат? 9, 12. Бір-бірлеп ашайық. 17. 17 Айдос Темірғази. Жоқ, 17-ні керісінше қалдырғың келмей ма деймін. Бірінші ойында соңына дейін. Сары шықты, екінші ойында қызыл шықты, үшінші ойында қабап дегенде 100 теңге шығуы мүмкін, бірақ менің сенімім бұл жерде сары сан. Ашамыз ба? Иә, сары болса жаман емес. Бізге сары керек. Бақытжан аға ма, 17 ме? 12-ші сандық Бақытжан. 12-ші сандық Бақытжан аға. Сіз енді айтарыңызды айттыңыз. Жасыл болсын деп тілейміз. Ал, 12-ші сандық дайынбыз ба? Дайын емес сияқтымыз, ә? Ашпаймыз онда, ә? Дайынбыз ба? 12! 150 мың теңге сары, жаман емес. Бірақ қатты қуанбайықшы. Қуанатын кез емес қазір. Өйткені әлі 2 сандық жабық.
Birinci sandık жақсы ашылды. 150 000 теңге рахмет Бақытжан аға. Күшті. Енді 100 теңге мен 75 000-ды табу керек. Сары. Мына жерде қызыл болуы мүмкін. 8-де қызыл болуы мүмкін. Онда 9-да шығар. Ана ойында қызыл болады. Жасыл немесе сары. Арасында жасыл. Сол керек қой бізге. Дәу мама, енді білесіздер, я барлықтарыңыз мен 8 деген сан шексіздік сан, алғы мен оны қорғайым. Бірақ 17-де алдында 2 рет, алдында 2 сары, 2 қызыл шықты, мүмкін ықтимал 75 немесе 100 теңге жату мүмкін. Менікін әзірше соңына шейін ұстай тұр. 9 бен 17-ні в любой случае аша бер, 500 мың, 750 мың ба менде сондай бір не боп тұр. Сезім боп тұр. 9-ды көре онда, 9-ды. Мүмкін екеумізде қызыл, сары мен жасыл аша берсең. Енді өзің таңдап ал, 17 ма немесе 9 ба? Басынан бері көзім 17-ге түсіп тұр. Аша бер 17. Ашпас, ашпас, ашпас. Аша бер. Ана ойында қызыл бол, қаттарымыз енді. Негізі 17 үнемі қызыл қызыл шатын сандықтардың бірі негізі. Мен Айдосқа самса берейін деп дайындалып тұрсам, Айдос. Иә, мен алғалы тұр едім, бірақ сен қол ауыр. Қазір ойын тағдыры шешіледі. Қазір қызыл сандық ашылса, жаңағы менің айтқаным келеді. 75 мың мен 100 теңге. Бірақ егер жасыл сандық ашылса, онда жақсы ұсынысқа қол жеткізе аламыз. Бәрі өзіңе байланысты. 8 бе, 9 ба? 9. Қара, қара не деп жатыр? Ербол айтады. Мына жерде қызыл жатыр 100%. Надо ши, ваши энергетики жоқ, надо нұрып тұр. Өзің көр, кім ұрып тұр? Энергия. Энергия ұрып тұр. Энергия ұрып тұр. Көр өзің. 100 теңге. Бәріміз пендеміз. Обалына қамай, өзі білсін. Аш, обалына қамай. Ербол айтады, ой өзгеру мүмкін негізі. Сен қызыл деп тұрсың, мен жасыл деп тұрмын. Жасыл шықса, самса маған бересіңдер. Сидик па? 100 теңге. Я. Самсаны мен жеймін, мен ашамын ғой. Мен ашамын ғой, мен жеймін. Егер жарайды, сізге самса бар. Мына жерден жасыл шықса, барлығын таратып беремін. Қалай еді? Махаббат ақша алады, біз сонда не? Самсасыз қаласыз, қаламыз ба не? Қарымыз ғой. 9-ны самса дайын. Махаббат саған шын жүректен 100 теңге ашқым келіп тұр. Махидур аш. Аш иә. О! Жақсы. 75 мың теңге үшін ала ғой. Жейсіз ба? Жейсіз ба? Жылама, жылама. Махаббат бұл енді қуаныш көз жасы ма? Жоқ әлде 3 миллион емес деген көз жасы ма? Неге 3 миллион емес бұл? 750 мың. Қараш, 750 мың мен 100 теңгенің арасында қалдың. Қазір ұсынысты қабылдамасаң, 100 теңгемен кетуің мүмкін, немесе 750 теңгемен кетуің мүмкін. Банкта хабарласпай жатыр. Торт әкелді ғой. Рахмет. Тортты маған берсең болады. Тұра тұрыңдар. Махаббат, неге жылап тұрсың? Адамның өмірінде ақшадан да қымбат дүниелер бар. Және сол қымбат дүниелердің барлығы өзіңнің қолына күпетіп түсе қапты. Сені жақсы көретін жарың бар.
ел бар ғой, Қазақстанның 99% қыздары армандайтын сыйластығын жарасқан анаң бар мына жерде. Сені қолдауға келіп отыр. Кішкентай балапаның өсіп бара жатыр. Бәрі жақсы. Оның үстіне қазір ақша қосып береміз. 100 теңге болса да кім беріпті 100 теңгесін, а? Сондықтан уайымдама. Бәрі жақсы. Шайыңды іш. Иә, жылама. Өйткені қазір сен не 100 теңге ұтасың, не 750 мың теңге ұтасың, егер ұсынысты жолдасаң. Ал қолдасаң, уайымдамай, жыламай. 180 мың теңге алып кету мүмкіндігің бар. Сонымен, 180 мың теңге банк ұсынса, қолдайсың ба, жолдайсың ба? Ақша сенікі, менікі емес. 100 теңгемен қайтуым мүмкін. 750 мың теңгемен қайтуым мүмкін. Бірақ бұл мүмкіндіктердің бәрін сырып қойып, 180 мыңды алуға болады. Сізді үйге кіргізбейсіз. Мен алып қойдым. Маған 750 мың бер деп лаң салады ғой. Жоқ әке. Сіздің құрбыңыз уже миллион қарызы ма? Миллион ашқызды ғой. Мен ашпа дегенде ашқызды өз туған ғой. Демек түбінде миллион 750 мың. Жақсы ғой, иә? Сонымен қайсысы? Қолдаймыз ба, жолдаймыз ба? Мам, өзің шеш. Мен до конца барам. До конца. Мен өзім ойнайтын болсам, а енді сен өзің білесің. Ертең күйеуің екеуің маған жалып кетіп жүрмен деп. Айтыңызшы ма? Қабылдайын болсын ұстаз. Өзің білші, өзің біл. Айтыңызшы, иә ма, жоқ па? Сіз айтсаңыз, сіз айтасыз. Мен, например, до конца ойнағанды қалап. Демек, жолда деп тұр ғой, махаббат. Сіз ымды түсінбеген, дымды да түсінбеген. Мен соңына дейін барам, өйткені мен батылмын, ал сені көрейік деп тұр ғой. Иә. Ал сонымен қолдайсың ба, жолдайсың ба? Жолдаймыз. Енді ше, ана тортты түсірші жерге. Махаббат, 15-ші сандық. Қазір осы сандықтың ішіндегі ақша саған бұйырады. 750 мың теңге, 750 мың теңге, иә. Немесе 100 теңге. Жолдайым деді, 180 мың теңге кетті. 15-ші сандық 10. Жанар Шағаева. 5, 4, 3, 2, 1. 750 мың теңге осында. Короче, Елешка, Сәлешка, қарысындар. Жаным сол. Өмірдегі, өмірдегі ең үлкен көз жасын осы болсын. 100 теңгең бар. Жақсы көретін енең бар. Балапаның бар. Жангерлерің бар. Бұл ойын. Бұл ойын. Иә, шынымен де бұл ойын. 8 жасыл сандықты қатарымен ашқанына қарамастан 100 теңгемен оралды махаббат. Бірақ қолдаяр жолдаусымен тоқтамайық. Сәлден кейін 3 миллионға деген жолды жаңадан бастаймыз. Бізбен бірге болыңыз. Менің атым Махаббат Өмірзақ. Мен қолдайы жолда бағдарламасының қатысушысымын. Бүгін тәуекелге бел буып, өзімнің сандығымдағы ұтысқа ие болдым. 100 теңге. Бірақ көңілім түскен жоқ. Егер де сіз менен де көп ақша ұтқыңыз келсе, төмендегі сайтқа өтіп, сауалнаманы толтырып, өзіңіздің 3 миллион теңгеңіздің иегері атаныңыз. Я құрметті көрермен, біз жалғастырамыз. Рахмет, рахмет, рахмет. Жаңа ғана қайталанбас бір ойынның куәсі болдық. Рекордты жаңартты деп қуансақ та. Махаббат 8 сандықты жасылдан қатармен ашса да, 100 теңгемен кетті нәтижесінде. Ондай да болады екен. Бірақ енді кезекті бас кейіпкердің жолы
махаббаттың жолынан болғыш болар деп сенеміз. Дайынбыз ба? Ендеше сандық таңдаудан бастайық, кеттік. Сандықтар таңдалды. Қатысушыларымыз сақадай сайдайын тұр. Ортаға шыққысы келіп, кәдімгідей. Бәйгенің алдындағы тұлпар сияқты ол, бе? Кім шыққысы келеді? Ох, Ерлан, Жанар ханым, сізге не жоқ? Не болды? 3 миллион тезірек ұтсам екен. Солай ма? Солай ма? Енді 3 миллион бұйыра ма жоқ па, ол бір сұрақ. Бірақ біз әуелі 70 сандықты құшақтап келген жаңа қатысушымен танысайық. Есімі Әсел Тегі Есенова. Хош келдіңіз, Әсел. Рахмет. Ал Әсел, танысайық сізбен әдемі. Менің есімім Әсел, жасым 29-да. Маңғыстау облысының тумасымын, сол жерде туылып, сол жерде жастық шағым, сол жерде өстім. Қазір 5 жылдан бері Алматы қаласында тұрам. Қай қызметтесіз? Қызмет жасамай пока жұмыссызбын. А, әзірше. Әзірше. Мамандығыңыз? Мамандығым жоқ. Өйткені өзімнің жеке себептеріммен, үйімнің отбасым жағдайымен мен мамандық оқи алмадым. Ол себептерді әлі талқылаймыз, бірақ ең бастысы, түйсігіңіз жұмыс істей ме, интуиция бар ма? Иә. Бар ма? Бар. 100%-ға? 100%. Онда, Әсел, бүгін сізден көмек сұраймыз, бәлкім өзіңізде шығып ортаға отыратын шығарсыз. 3 миллионды не үшін ұтып алуға келдіңіз? 3 миллионды егер мен ұтып алсам, басында айтқанмын, депозитке салам деп. Депозитке салып, үлкейтіп алып, бір 570-тік айдап жүрем деп ойда болған негізі. Но ойым өзгеріп кетуі мүмкін. Бір басқа бір қалаға, шетелге демалып келуім де мүмкін. 3 миллион. Солай ма? Сондаймын мен дейсіз ғой, иә? Бәрі мүмкін, бәрі. Бір сәтте шешімді өзгертіп тастау. Бірінші ұтып алайын. Содан кейін көреміз. Жауабын айтамын сізге. Жарайды, жарайды, көрейік оны. Бір байқағаным. Әселдің сөйлеу мәнері және дауысы біздің Жанар ханымға ұқсайды екен, е? Дауысы. Мүмкін мен бүгін шығам? Мүмкін сіз шығатын шығарсыз, е? Кім біледі? Мүмкін Ерлан шығатын шығар. Мүмкін тығылып тұрған қатысушылардың бірі. Шыққысы келмейтін кім? Мен шықпайым деген. Әсел жақын болып тұрған жоқ па сізге? Әсем гүл шыққын келмейді ғой. Демек дайындал. Рандомаға кеттік. Елесан, менікін аш деп. Мен
мүмкін сарының кіші сан жатуы мүмкін. Өзім ашқым келіп тұр жасыл санды. Жасыл сан деп ойлаймын өзім негіз. Бірінші сандық. Нөмір бір жігіт. Данат, қош келдің ортаға. Қош көрдік. Қалайсың? Жақсы, негізі. Қобалжу бар екен, әр жерде ерекше екен, қорқыныш бар екен. Ойлаған жоқпын бүгін шығам деп негізі. Ойлаған жоқсың? Иә, ойлаған жоқпын. Біз де ойламадық, Данат, шынымды айтайын, бірақ енді рандоманды ағамыздың таңдауы саған түсті. Демек сен бүгін миллионер болып кетуің мүмкін, бірақ енді махаббаттың ойынын көрдің ғой, иә? Рекордты жаңартсаң да, жасыл сандықтардың бәрін алып тастасаң да, бір жасыл сандық бүкіл ойынды құртып жіберуі мүмкін. Сондықтан енді сәттілік тілеймін. Қобалжу бар болса бас, өйткені қазір қобалжу болмайды. Ал біз Данатты қолдаймыз ба? Қолдай ма жоқ па білмеймін, өйткені серік бар ғой таңдау кезінде. Исатайдың орнындағы жігітті таңда деп айттың, ә сен? Ал Исатайдың орнында сен тұрсың. Демек серік сенен құтылғысы келді. Ерланнан құтылғысы келді. Ерланнан? Екі Исатайдың біреуін таңда деді. Иә. Екеуі ұқсайды. Екі Исатайдың біреуін. Иә. Мына танитындар, Исатайды енді көпсі кейбірлер танымайды ғой. Соның орнын бірінші басып келген Данат болған. Сол мінезі. Екінші Ерлан болған. Сол екеуін біреуін таңдай деген кезде Данат таңдады. Данат енді келгенде... Сонда екі Исатайда Николдың қасына барып тұрды дейсің ғой. Біз ұрыстық уже Данатпен, бірақ көшеде. Ааа, сенде көшеде ұрсыз мен? Данатқа. Жарай, Данат, әйтеуір сенен құтылыпты бүгін Серік пен Николь. Бірақ енді құтылған сол екен деп 3 миллионмен бірақ кетші, е? Жарай ма? Жарай. Жайға сарды. Данат, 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 сонымен, Данат, қазір саған ойын шарттарын түсіндірем, бірақ өзіңде білетін шығарсың. Әуелі сен өзіңмен таныстырып кетші бізді. Данат кім боп жұмыс дейді Данаттың жасы қаншада. Мен мысалы жаңа ғана сенің балаңның болған және ажырасқаныңды біліп отырмын. Мен есімім Данат, фамилиям Камалов, әкем аты Талғат. 1996 жылғы Атырау қаласынан, негізі туған жерім осы Алматы қаласы, Атырау қаласына. Әкешем негізі Атыраудың қалаған, Алматы қаласына келіп, үйленіп, сол жерден ажырасқан болатын. Сосын анам алып кетіп, әжем қолына табыстаған. Сен әжеңнің қолында? Да, әжем қолында өстім. Алдында айттым ғой, үміт деп, үміт деген әжемнің қолында өстім. Үйдің жалғыз баласымын, Атырауда оқыдым, орта мамандықтың иесі болдым, программист. Содан кейін... IT маманы? Иә, IT мамандық. Содан кейін курс оқыдым, парикмахер. О! Иә, шаштараз. Содан кейін, рахмет, содан кейін уже үйлендім. Дұрыс, шаштараз болып тұрып үйлендім? Иә, шаштараз болып үйлендім. Өйткені әйеліммен танысқанда мен жүргізуші болдым концертте. Шаштараз емес, жүргізуші болдым? Иә, жүргізуші болдым. Сонда сен өзің IT маманысың, өзің шаштараз болдың, өзің жүргізуші болдың. Сөйтіп әйеліммен таныстың? Иә, әйелім өнерді билейтін болды, биші болатын болды. Сол кезде мен сол концертте жүргізген болғанда таныстық. Ары қарай не болғаны содан кейін қазір ойын барысында біле жатармыз. 3 миллионды қайда жұмсайсыз? 3 миллионды өзімнің 9 ай 9 күн көтерген анамға сыйлық жасағым келеді. Қандай? Көлік алғым келеді. Көлік? Көлік. 3 миллионға көлік? Көлік, көлік. Автокөлік. Көлік? Көлік деп тұрмын ба? Не деген көлік шіркін деп ойлап қоямын. 3 миллиондық көлік деп. 3 миллионға көлік алуға болады негізі, иә. Сен енді бала ретінде... Жағыз бала болғасын өзімнен. Өзіңнің атыңнан разылығыңды білдіріп, ана рахмет саған деп бір әдемі көлікті сыйлағың кеп тұр. Арманың орындалсын, Данат. Рахмет. Ендеше қолдая жолданың ережелері мынандай. Көрсетіңіз, иә, кестені. Сандықтарымыз бар, оның ішінде ақша бар. Ол ақша үш түске бөлінген жасыл, қызыл және сары. Бағдаршам сияқты ғой. Жасылға жүр, сарыға абайла, қызылға тоқта деген сөз. Тура сол логикамен, тура сол ұстадыммен осы ойында да жасыл сандықтарды ашуға тырыс. Сарылар ашылса абайла, бірақ қызылдарды мүлдем ашпа деген сөз. Өйткені 6 рет банк хабарласады, 6 рет саған ойынды тоқтатуға ұсыныс жасайды. Ақша ұсынады. Ол ұсыныстың мөлшері жасыл сандықтардың
көбірек ашылуына байланысты өсет, қызыл сандықтардың ашылуына байланысты төмен дейді. Бәрі өз қолыңда, бірінші сандықта қызыл сан жатыр деп сенсең, соңына дейін бара аласың, және осы сандықтың ішіндегі ақшаны аласың. Ал егер сенбесең, жасылдардың біреуі жатыр деп ойласаң, онда ең жақсы банк ұсынысын қабылдау жөн. Бес сандықты ашу керек алғашқы кезеңде. Данат, бүгін сенің ойының. Сәттілік тілейм, бастайық. Траншым. 2 миллион баста. Алда 1,5 миллион шықты мына. Қазір 3 миллион шығады дейді. Тағы 2 миллион ашып берем. Өзің жүрегіме. Үміттің көрсетіп кеткен бір жолы бар ғой. Ол отырды да бірден жарымның туған күнін ашам, өйткені екеуміз ажырасқанбыз, ол жақтан жасыл шығады дейді. Туған күн қашан болды? Кімнің? Менің ба? Әйелінің. 4-ті. 0404. Гүлім тәте. Ашып қой. Дана тұр. Я, әзіл қой екенсің. Я бес сант бөлем-бөлем басшы. Негізі өзім туған күнім 16-сы. Николь, не дейсің? Мен саған қызыл ашып беремін. Қызыл? Я, меніңше бұл жерде қызыл сан. Қоя тұрайын, 4 ташайықшы. 4-ші сандық, иә? Ал, Гүлім ханым, сәттілік. 10! Міне. Әйелім жақсы үйретіп болып тұр ғой. Солай болып тұр ғой. Тура үміттің ойыны сияқты басталды иә бүгін. Балам не дейсің десек. Ұнады ма қалай айтқаны? Жеке талшықтарым қозғалып жатыр ма? Мен мәз болып тұрған, 1000 теңге ашқанға мәз болып тұрмын. Мына жерге негізі шықпаймын деп ойлап едім негізі. Отырайыншы, бағана тұрып тұрдым. Әсел менің түйсігім күшті жұмыс істейді деген еді. Интуициям бар деп. Мақтанған еді. Енді өзі жерлес. Мен жерлесім қимай тұрмын оны жіберуге. Жаңа ғана көрдіңіз ғой. Сол ғой, енді бір жаңа жалғыз жерлесім тауып алдым. Мен енді біреу бар. Сол екеуінен айырылмаймын ғой деп ойлап едім ғой. Біреу бар екен. Біреу қапты ғой. Бірақ менің сандығымның ішінде бәрі айтады қызыл болды дейді көбінесе. Менікін ашсаң мен өзімде негізі анкетама 7 сан таңдап едім. 7 сан негізі киелі сан. Ең удачный сандардың бірі. Менікін аш деп. Аш. Менікін. Кері саны болса, оны қалдырып қою керек қойынша соған. Жетіде неше шықты бағаның ойында? Жасыл. Алдың ойында? Жасыл шықты. Жасыл сияқты. Менден ба? Жоқ, сенден емес, Әселден шығады. Менде жасыл шыққан ба? Сенде жасыл. Мен кеңес берерім. Менікін ашып ба? Бірақ екізде қызыл шықты. Қызыл шықты да ренжіме енді. Жоқ. Бастапқы бес санды өзіңіз санмайсыз. Әсемгүл! Әсемгүл мен жұмыс істеу ыңғайлы. Шақмырза өзі айтады. Әсемгүл десе ол мен үндемей тұра беремін, Шақмырза мен туралы айта береді. Иә. Кеттік, ашамыз ба? Ашамыз ба? Давай, давай, аша, аша. Ашайықшы. Болды, ашайықшы. Сен Әсемгүлден пікір күтпе, ол аша салады ол. Иә, ол дайын. Жақсы көрсең, жасыл көрсетші бар. Кімді жақсы көрсең? Әріптестеріңді жақсы көрсең. Жасыл кімді? Әріптестеріңді дейді. Мен бірақ бұл жерде тұрған әрқайсысын жақсы көремін. Мен күйеуімді жақсы көрсем деп естіп қалдым. Соны айтамын мен де. Сен де сөйтіп естідің, иә? Күйеуінің не қатысы бар деп ойлап қой. Жарайды, ашама үшті. Бір. Мен 3 миллион аштым ба, шошып кеттім ғой. Миллион теңге. Миллион ба не мынау? Шақмырза жақсы көрмеген. Мен 100 мың деп тұрмын ғой. Қалайша. Ашты. 1 миллион теңге. Бірақ мен бәрін жақсы көремін. Үйтіп ойламаңыздаршы. Ана ойында сары болды үш. Жұмыртқа кегім бар ғой, ол болса сенің. 1 миллион теңге. Қалған үшеуін өзің таңдай. Бірақ бар ғой, Данат, сен қатты уайымдама. Өйткені махаббат 8 сандықты қатармен жасылдан ашқан еді, бірақ дегенменен нәтижесін өзің білесің. Иә, иә.
Миллионны басында ашқан үміт те болған, Манарбек те болған, Манарбекке дейін Зарина да болған, бірақ олар миллионер болып кетті. Басы қатты болса, аяғы тәтті болсын. Солай болсыншы. Сеңілде жел көтереді деді ғой. Не айтайын деп? Жүрегіңді қосай, жүрегіңді. Не айтайын бар еді ғой? Ешкімнің айтқанын тыңдама, өз өзіңе сенімді ол. Өте дұрыс айтасыз. Әне? Жерлесі қолдап атыр, қандай жақсы. Давай, давай. Николға көзін түсіп тұр негізі. Оны байқадық, бірақ сандық жайлы. Сандық жайлы қалай. Сандықса 16. 16 ма? Жарайды енді. Жанар ханым, не дейсіз? Өз басыңа өзің. Никол жайлы не дейсіз, Жанар хан? Сары деп ойлаймын, жасыл көрмей атырмын. Жоқ, Николь сары ғой. А, одан кейін. Хаттың ішіндегі сан сары деп. А, солай ма? Николь қызыл болып тұр ғой өзі. Қызыл деп ойлап тұрмын. Бірақ аш десең ашамын. Алдың ойда не болды? 16-да жасыл болды. Жасыл болды? Оның алдында қызыл болды. Аш десең ашамын. Асел кеп. Мәссі. Бұл жігіттің талғамы тез ауысады екен, ә? Бірақ бәріне де дайын бол өзің. Менің ол тек ішкі сезімім, ішінде жасыл бар сияқты деп, да? Жасыл ашшы. Жасыл ашшы. Егер қызыл ашық болса да, мұңайма. Мұңайма тек қана ақшаңды тартып алады. Маған кетеді ол жерлесіне. Жеті, кеттік. Жеті, ал жерлес, көмектес. Он! Үшінші сандық ашылды, е? Дай жансын. Жалпы негізі сандық ашу үлкен жауапкершілік қоя қазір. Әсемгүл сезініп тұрған шығар. Мысалы, Айдана махаббаттың ойынында кәдімгі арманын тартып алған сияқты болды. 3 миллион ашылды. Шынымен де айтып кетуге болады осы жерде. Қызыл үлкен санды ашу өте ауыр нәрсе екен. Мен өзім әлі өзімді кінәлі адам сияқты сезініп тұрмын. 3 миллион тартып алдың ғой. Енді мен мысалы білмедім. Бірақ маған шынымен ауыр. Ауыр ба? Жанарға бір сұрақ қой. Сен ердім сияқты жасаң. Мен қайдан білемін, немене айғана отырсыңдар маған деп. Мен әлі жылағым келді. Сонымен Данат, сен шаштараз жүргізуші болып жүріп, қандай қызықты мамандық, шаштараз жүргізуші. Кәдімгідей отбасын құрасың, үйленесің. Алматыға келгелі қанша уақыт болды? 5 айдай болды. 5, жақында келдің. Қалай екен Алматы? Алматы жақсы, оның алдында келіп жүрдім. Негізі жобаларға қатысқан кезде жайдарманға, театрларға көрініс қоятын болғанбыз. Сол кезде келіп жүрген, жарыстарға келіп жүрген кезде. Алматы енді ерекшелікті ғой қала ғой, енді мегаполис болғасын, үлкен қала болғасын, өзім өнерлі адам болғасын, және де ұнады. Ұнады? Иә, осында тұрғым келеді мен. Жүрегіңе жылы қала, иә? Өйткені Атырауға өмірімді қоқыстың бәрін лақтырып, мына жақта жаңа өмірді бастап. Қоқыс көп болды ма? Қоқыс көп болғанда енді болады ғой адамда, қиыншылықтар болады, жаңа болмаған нәрселер болады дегендей, сонымен тастап мына жаққа жаңа өмір бастайыншы бір өзім. Жарыңмен бірге келдіңдер ме? Жоқ, мен өз басым ажырасқанмын. Ажырасқанмын, бір балам бар. Енді қазір тиісетін бол, ажырасқан туралы ойбай, ажырасқан деп неге айттың, жаңағы мәнерлеп жеткізбейсің бе деп айтатындар бар. Мәнерлеп жеткізбейсің. Қолмен көрсетпей ақ қояйын енді, мұғалімнен айтар қазір. Данат, Данат, мұңайып айтшы, мұңайып. Мұңайып. Енді несіне мұңайасы енді, әркімнің басына бермей ақ қойсын, бірақ өткен күн өтті қой енді. Бірақ, не айтайын енді. Бірақ енді ажырасу деген бұл бір ауру емес қой, бала бар, е? Бала бар, аты Саят. Аты Саят, ұл. Ұл. Демек, 3 миллионды Саятқа бермейсің ба? Соны айтам. 3 миллионды Саятқа бергенде өзім беремін оған. Енді сен бересің ғой, мен бермеймін ғой. Жоқ, 3 миллион бірінші анама беремін.
көлік алып беремін. Содан кейін саятқа өзім жеке беремін. Көлік не емес қой, немет анау? Маңызды емес қой мен деп ойлаймын. Маңызды емес дегенде ананы 1 миллионда жетеді, қолына сатқысаң, өзіне бір мысалы алтын білезік алуға болады. Көріп жатырмыз, бір 2 миллионнан машина алып, 1 миллион саятқа беретін болармын. Ажырасқанға кім себеп болды? Сен болдың ба себепкер? Кім себеп дегенде айта жатайын Жанар ханым. Жаңағыда айтып отыр ғой жаңа ене мен келін деген сияқты. Өйткені біздер Шакер мырза, біздер дейтін үйлендік. Үйлендік, той болды. Бірінші босанды. Босанғаннан кейін 40 күннен кейін барып үйлендік, той жасадық. Той жасап, той жасағаннан кейін үйіміз кіші болғаннан кейін бөлек тұрдық біздер. Бір қабат болғасын. Өйткені бөлек тұрдық болғанда екеуің бөлек. Иә, екеуміз бөлек тұрдық. Бөлек тұрдық деп, содан кейін бір жыл жарымдай бөлек тұрдық. Өйткені анасына көп баратын болды, үй жағына, өзінің үй жағына. Өйткені келін босағаннан аттағаннан кейін сол жақта қалу керек, және де сол жақта енді бір аптасына бір рет болса да барып тұру керек деген, өйткені ол қызы дейтін оқу отырған жоқ, мысалы жатақханада тұрып отырған жоқ, күн сайын баратын болды, және де оның анасы Түркіне жиі барады. Иә, Түркіне жиі баратын болды, анасы ортаға түсетін болды. Сосын қолынан енді біршама нәрсе келетін болды, бірақ әттең ай екеуміз келіспей қалдық негізі. Келіспей қалдық. Алимент төлейсің ба сен? Алимент төлеймін, иә. Сұрақ қойып жіберсем болады ма? Сұрақтар тұра тұрыңдар, тұра тұрыңдар. Енді айтады ғой, өткен жараның бетін тырнама деп, осы сұрақ өзіме де келетін сұрақ. Сонда да мен айтайын деген, балаңа қаншалықты көмектесесің, айына қанша мың бересің, қазір бәрі қаражатқа байланысты. Ол әкемін деп айту бір бөлек, ал әкелік парызыңды орындап жүрсің ба? Баланың тағдырына қаншалықты мән бересің, қаншалықты қайғырасың? Әсел ханым, мен сізге айтайын, мен 4 жасымда әке шешем өзі ажырасқан ғой жаңа. 4 жасымда ажырасқан, өзім әжем қолында өстім. Сол кезде анам өзі қалада жұмыс жасайтын болды. Сол кезде әжем қолында өскен кезде әжем ақылын айтатын болды. Әкем хабарласпайтын болды, звондамайтын болды, көмектеспейтін болды. 12 жасыма келген кезде уже өзі келді. Мен түсіндім. Әкем екен ғой, әкем бар екен ғой, мен келді екен ғой деп. Келіп көмектесетін болды, қолдауын көрсетті. Бірақ оның қазір өзінің семьясы бар, балдары бар. Мен қазір соны өз балама көрсетпей, енді барынша қолымнан келгенше алиментімді төлеп, сыйлығымды да беріп, суретін жіберіп тұрады, әйелімен сөйлесіп тұрамыз біз. Олар қазір сол Маңғыстауда қалды ма? Жоқ, Атырауда. Атырауда, иә? Иә, Атырауда өзі. Атырауда тұрады, қаншалықты жиі барып тұрасың? Келген 5 ай болды ғой. Иә. Бұйырса, Алла қаласа осы жазда барам. Барасың, барам. Балаңмен кездесіп, баламмен кездесіп ойнап. Анандай не жоқ қой әйтеуір, иә? Баланы көрмейсің. Жоқ, ондайым жоқ, өйткені өзім балашаңмын. Сенде жоқ қой, әйелің тарапынан жоқ па, көрсетпеймін? Жоқ, жоқ, ондай жоқ, өйткені біздер сөйлесіп тұрамыз. Онда дұрыс екен мәселе. Тұра тұрыңдар, сандық ашайықшы. Сандық. Мақұл ашайық. Қашан Данат, кімнің, Саяттың туған күні? 25. 25, 2 мен 5, иә, деп едік. 7, ашылды ғой. 7. Ашылды ғой. 2 мен 5 те бар ғой. Біз бірден қосып жібереміз ғой. Қос, бірден қосып жібереміз. Анам туған күні 30-ы, 09-шы ай. 9-3. Енем туған күні 25-ы тоже. 2 мен 5. Жанар ханым, сізге көзім түсіп тұр. Қызыл деп ойламаймын, жасыл деп ашайын. Мүмкін сарының кіші сан жатуы мүмкін. Өзім 10-шы аймын ғой енді. 10-ды көрейік, шақырса. 10-ды көреміз бе? Жанар ханым, ашайын деңіз. Ашайын. Ашайын. Жасыл сандық. Ашайын. Жанар ханымның сөйлегені сондай тәтті де, ашайым деп. Ашайым 10-шы сандықты деп. Жарайды, дайынсыз ба? Дайынмын. Ашаймыз ба? Ашаймыз. Ашаймыз. 10-шы сандық, 10! Сіз
750 мың теңгені жақсы көреді екенсіз, Жадыр ханым. Екінші рет қатар. Екі рет қатар мен 750 мың теңгені қалтаңызға саласыз. Кешір. Дәке. Сен 10-шы сандық маған бірінші рет түсіп тұр. Ай, не дерімді білмей тұрмын. Екінші қызыл сандық ашылды, бірақ бір қуантарлығы 1,5 миллион мен 3 миллион емес. 750 мың мен 1 миллион ғана. Енді бір сандық ашайық және ол 1 теңге болсын. Сека, не дейсің? 5 мен ең сүйікті саным, бірақ мен жасылдар көп ашам ғой. Қазір ойлаймын жасыл деп. Ай, 5 мен де жасыл ашқам талай. Так что тыныш тұра тұр сен. Тұра. Ол наоборот сұрап тұр. Мен жасыл шығар енді анадан қызыл шықты. Анадан емес, менен Жанардан. А, Жанар ханымнан. 11-ші сандықты ашамыз ба? Ашайықшы. Ашамыз ба? Ашайықшы. 11-ші сандық ашылады. Дайынбыз ба? Дайынбыз. 11! Мен ашқан үшін тоқалда тұдым ғой, даш қол бермей кетті ғой. Сол ғой, сол ғой. 750 мың ашпау керек еді сол. Жарайды, жарайды. Бірақ енді Данаттың ойыны қызық. Не ашты, не тәтті болып тұр да. Ортасы жоқ. Сарылардың бәрі аман есен. Самсаның жоғын қарап. 3 жасыл, 2 қызыл. Бірінші банк ұсынысы. Сен айтпақшы, өткен жолы пойыздың пародиясын күшті салдың. Тағы да көрсеттіңдерші Күлдана екеуін қалай жасадың. Не деген пародия деймін де. Аха. Екі қызыл. Иә. Білмеймін мен ойша жоғары. Жақсы. Солай ма? Болды, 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 түсіндім. Не дейді? Екі қызыл сандықты ашқан өзінен көрсін дейді. Айтпақшы пародия жайында. Пойыздан басқа ненің пародиясын жасыз? Пойыздан басқа ең біріншінде телевизор көрген кезде елбасыға қызығатын болдым. Сол елбасыдан бастадық. 6 ай салдым, шықпады. Содан кейін сала-сала үйреніп кеттім. Одан кейін өзімнің әжемнің даусын салатын болдым. Онда әжеңнің даусыңмен қазір жауап бересің, жарай ма? Жарайды. Банк ұсынысы екі қызыл сандық ашылды. Біреуі 1 миллион теңге, екіншісі 750 мың теңге, Жанар ханым. Банк ұсынысы 15 мың теңге. Бұл алғашқы ұсыныс. Ойының тек қана басы. Қолдайсың ба, жолдайсың ба? Жолдайым. Әжеңнің дауысы күшті екен негізі. Ха? Жолдаймыз. Шақтарым, жолдайым айналайым. Болды онда, жолдаймыз, кет. Жолдадық, енді үш сандық ашу керек. Су болатын болса рахмет, ә? Үш сандықты жолдау керек деппін. Үш сандықты ашу керек. Содан кейін ұсыныс керек. Сол ұсынысты мүмкін қолдау да керек шығар, өйткені ұшақ қана қызыл сандық қалды. Әрине, Бекзат. Данатты басында келген кезде іс-қимылымен барлығымыз нәрсе көпсі дұрыс түсінбей алды. Немене бір құтырып баған, шошаңдап баған бала деп. Бірақ өзімен жеке сөйлесе негізі өте жақсы жігіт. Өзі қарапайым, сондай сабырлы. Бірақ бір саған внимание жетіспейтін сияқты көрінеді негізі бәрімізге. Сол рас па? Өйткені үнемі сен бір жаққа барсаң, өзің атылып шығасың, бірдеме бір қолыңнан келмесе де мен істеймін деп айтып бірдеме істеп кетесің.
өмір бақи. Сол лидер болғысы келе ме, әлде бір сан внимание жетіспей ме? Внимание ма деген емес, не керісінше. Қарсы пікір айтсам боламыз. Сен оны қайдан білесің, Данаттың орнына қалай жоқ? Өйткені мен өзімнің байқағандай болдым да, мен мысалы қазір 34-темін ғой, ол 25-те иә, осы жастан өтіп кеткен өз бәрін қарап отырып елестетемін да, ол жастық шақ. Мен саған кері қарап не пікір айтайын, жастық шақ болмаған кезде жетіспейді ғой Ерлан. Не айтады да жаңағы? Өзін көрсетпесе де, көрсетпесе де өзін не айтады? Ерлан қазір сөздің аузында жауап берейін қазір. Сенмен танысқан кезде ол екеуміз жақсы араластық, сөйлестік. Сен кезде сен айтып отырсың ғой жаңағыдай бір внимание жетіспей ма деп. Менде внимание жетеді негізі. Шах Керім мырза су беріп жатыр дейсің ғой қолыма. Внимание деген жетіп тұр. Енді назар жетіспейді дегенге кішкене назар аударайын деген. Өзім негізі көңілді жігітпін. Былай да былай да мен ренжімеймін ешкімге, ешкімге ашуланбаймын. Сондықтан қалай айтсам болады, бір позитивті жігіт болғансың. Сен образың білесің ба кімге ұқсайды? А, Джим Керридің именно Эйс Вентура дейтін киносы бар еді ғой. Тура сол образ негізі. Данат, сіз әкеңізбен, әкеңіздің басқа отбасы бар, иә? Басқа отбасынан сіздің бауырларыңыз бар. Сіз әкеңізбен және де осы бауырларыңызбен қарым-қатынасыңыз қандай? Араласып тұрасыздар ма? Араласып тұрамын, осы Алматы қаласында ғой. Араласып тұрамын, сөйлесіп тұрамын. Демек, қандай реніш, ойбай. Мен басында айттым, мен ешкімді ренжімеймін, ешкімді ашуланбаймын. Сондықтан араларың түзу, сәлемдерің түзу, бір-бірлеріңе қонаққа барып. Екінші сұрағын қоя кетейінші мені. Екінші сұраққа уақыт жоқ, сандық енді. Сандық. Балғын, 14. Балғын, 14. Балғын ба? Дұрыс па? Дайындауын. А, балғын. Ашамыз ба? Апай. Жақсы ойланыңыз енді. Менің кесігім жасыл сияқты. Жерлес? Ернұр. Ау. Пікірін айтайын ба? Сандық жайлы? Жоқ, сандық ашты. Сары или жасыл ма сенде? Сары ау деймін. Сары ау? Сары сандық жайлы пікір айтайын ба деген қыз болды. Жоқ, сандығым жайлы деген. А, сандығым жайлы ба? Сары жайлы пікір айтайын ба? Сары шығады деп ойлаймын, бірақ. Ашайық. Ашайық онда, алтыншы сандық. Жеті жасыл болды, иә? Иә. Он! Білдің ғой сары екен. Сары, шынымен де сары, Ернұр осы жолы дәл тапты. Сандығының түсін. Сенің ойынбайсың, отау күшке. Бұл әженің дауысын тұрмақ, иттің дауысын керемет сала, Данат. Иттің дауысын керемет сала. Пойыз, пойыз. Сандыға сандық. Сандық дейсің ба, Айналай? Так. Қиын екен негізі. Өзің сандарың ба? Қаш шығарайды. Алдыңға сегіз сандықта менде кімде махаббатты 750 мың шыққан мүмкін қатарынан болмайды. Жасыл жату мүмкін деп ойлаймын, бірақ көр енді. Сегіз деген сандықта. Алты сары, жеті жасыл, сегіз. Бірақ қоя тұр әзірше. Не деп айтсың? Сегіз? Сегіз дейді жүрегі. Жүрек сегіз дейді. Жүрек дастан деп жатыр. Енді мен жасыл ашуға тілектеспін, өзім ашқым келіп тұр жасыл санды. Жасыл сан деп ойлаймын өзім негізі шынымен ше. Сол енді өзің таңда ашайын ба ашпайын ба? Ашшы. Кеттік. Он! Мен сені мына жаққа тезірек алып келейін деп жүр десем қашып кетті. Жарайды. Бір теңге ашылды. Кете бер. Достар, рахмет.
Dastan Jarayız. Canar, rahmet. Canar. Canar ханым, рахмет сізге де. Негізі Жанарды сен тыңдау керек сияқты, бар. Иә. Ойыншыларға келген. Кеде мына мені қадайды ғой. Ербол екеу. Сол негізі бар ғой, Жанар ханымның жанында тұрған қатысушыларға да жығады екен. Ербол үндемей тұрушы, қазір кәдімгідей тәуіп болып кетті. Отырып-отырып, мынау жасыл дей салады. Қазір енді қосылған жоқ әлі. Қосылады. Мені қайқа ауыстыру керек екен, түсінесіз ғой өзіңізде, иә? И, әсемгүл сол екен ғой. Пожалуйста. Сен сол Ерланның қасына тұрып қор болып жүр екенсің ғой, иә? Жарайды, жарайды. Бірақ сандық қалды, содан кейін банк ұстасы болады. Қатысушыларым, достарым. Неге шаштараз? Осы сұрақты қойғым келеді. Неге шаштараз болғанда? Негізі өзім... Жоқ, жаман мамандық деп тұрған жоқпын. Бір таңдауыңның себебі бар шығар. Таңдауымның себебі негізі үйде өзім прическа жасайтын болғанмын. Жаңағы шаштарымды өзім дұрыстап, не істеп, келтіріп, таза жүргенді жақсы көремін өзім. Өзім киімді өтектеп, өзім жуамын, өзім тамақ пісіремін дегендей. Сондықтан шаштаразды таңдаған себебім ары қарай керек болар бір. Өзім бизнес ашып отсам мүмкін алда уақытта. Сол кезде керек болып қалар деп. Неге шаштараз деп қойған, сұрақ қойған себебі, менде сен айттың ғой, мен IT маманы болып оқуға түстім, неге соны жалғастырмадым деген сөз. Жалғастырмадым дегенде, IT мамандықты негізі өзім оқуым келмеді. Неге түстің? Негізі актерство таңдайтын болдым. Өткен актерствоға қаржы жетпеді де, IT мамандық тегін болды. Тегін оқуға қасын түсе салды. Грант? Жоқ, бұлай тегін оқу. Қай жерде ол? Бізді Атырауда, Атырау қаласында тегін оқытады. Атырау қаласында IT мамандарын тегін оқытады ма не? Иә, тегін оқытады. Не деген? Тегін оқытады. Бірақ деймін де. Сол мамандықпен мен жұмыс жасадым. Компанияда жұмыс жасадым. Катерж заправка жасап, принтер оңдап солай. Процессорларды оңдадым, жөндедім. Негізі IT мамандығы өте жақсы керемет не алады. Жаңағы, а? Да, сұранысқа. Енді ренжіме, Данат, актер болуға сен мүлдем лайықты емессің. Сен маған, сен ертең актер болып шықсаң, сен маған ұнамайтын еді. Білмеймін, неге? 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 Жоқ, вот сол IT мамандығын жаңа шаштараз ер адамдарды, иә? Вот сол екі мамандығын... Актерлігі деген ұнамайды? Ау, гүлім! Білмеймін. Қазірімсің, осымен екінші рет. Жанармен келіспеймін, неге десеңіз, мысалы өзі адам туа біткен қасиеті болады, Құдайдың әр адам, әр пендеге өзінің бір мысалы туа біткен бір қасиеті болады. Мысалы, Данат актерлік шеберлігі өте жақсы, керемет. Дауысты да сала алады, жаңа мимикаларды. Бой десе бойы бар, сымбатты жігіті, фактура. Әр нәрсеге кірісіп, өзінің жаңағы активность дейді ғой енді. Белсенділігін танытады. Ішкі энергетикасы жабылды. Мен ойлаймын, актерлік арамызда мысалы актерлік шеберлігі өте керемет деп ойлаймын. Гүлім ханым, керемет болса көрсетпей ма? Мен мүлдем көріп жатқан жоқпын мына жақта. Енді ол күнде-күнде көрсетеді. Мен Жанар ханым, сонда мен ана жерде атып шығады, көрсетейін демеймін ғой. Интересно тебя смотреть. Ты скучный. Әр нәрсе өз орнымен болады. Ты скучный. Скучный болғаныз. Сізге ұнамайтын болып тұрмын ба? Кішкене ашылсаш, көрсетсеш өзің меңді. Гүлдана! Жанар ханым, Жанат өзінің өнерін көрсетуге келген жоқ, ол ақшаға туға келген. Иә. Сосын ол көптеген. Сосын, бүлім айтып жібереміз. Сосын, жетістіктерін айтып атқан жоқ ол. Бақытжан аға, жетістіктер мақтанып, татыш қарагөз, қарагөз айтып. Жетістіктер мақтанып айтқысы келіп тұрған жоқ. Өнерлі деп қалай айтуға болады? Өте өнерлі. Бір күні болмаса, бір күні бағың лап етіп жана қалады. Ал қарагөз бізде әнші мысалы. Жоқ, мен керемет әнші емеспін енді. Мен мақтанған қайта-қайта бүйтіп ән айтып, не істеп енді. Басында болды енді мақтанған. Просто Данат қайтатын, Данат, вот сен мейлі әртістігің бәрі бар, бірақ сен өзіңе жараспайтын қылықты көп көрсетесің. Жараспайды. Кейде болады, анда-санда өткізесің да? Қарагөз, өзің ұнайды солай істеген. Қарагөз, сені көре алмай жатыр. Достар, сендер қайтадан қолдаудан көрі жолдауды көбірек жасап кеттіңдер. Тыныштық, сандық ашай. Сандық. Содан кейін саған, содан кейін саған. Сандық. Көре алмай жатып, көре алмай, дейді Гүлдана. Жоқ. Гүлдана айтып отыр ма? Көре алмайтындай мен Данат емеспін. Серікті көрейікші. Серікті көрейікші. Ертең орнаға шыққанда көрсетші өнеріңді. Жарайды, шын ниетімен жасыл ашайын саған.
Жанар қазір кәдімгі ұратындай Гүлдана ба деді ғой. Сонда сен маған қарсы сөйлеп тұрсың ба дегендей. Ба? Жоқ, Гүлдана. Ба, өнер көрсеткен жоқпыз ғой деймін да. Серік сөйлеп отыр. Серік, айтшы. Бірінші айтасыңшы. Екі нәрсе айт. Все, екі нәрсе айтамын. Үш нәрсе айтамын. Біз бәріміз қазір сөйлеп отырмыз. Высоцкий айтқан адамдан жақсылық көр, жамандықты өзі көрсетеді. Содан сендерге жаман жасаса, содан сөйлесіңдер, жай ма? Бірақ ол сендерге жаман жасаған жоқ. Сол үшін қолдайық. Әлде жолдайық. Санды қашайын ба? Неміз қолдағатсын? Толықтай түсіндім деп айта алмай, бірақ бір терең мағыналы сөз айтқан сен. Қоша айтсам. Жоқ, жамандық көрсетіп қазақша. Адамнан жақсылық көруге тырыс, жамандығын өзі көрсетеді деген сөз ғой. Жарайды. Бесінші сандық. Сары ма, жасыл ма, қызыл ма? Жасыл ашым келіп жатыр. Жасыл дейді. Ашым. Ашайын. Он! Ал қара көз айтқан еді. Қара көз айтқан еді десем, не деп айттым дейді ғой. Қара көз мәз ғой. Осы Данат ортаға шыққала беріп, Гүлдананың прям несі жаңағы түсіп қалды. Ғашық, ғашық. Ғашықсың ба несі Данатқа? Мен түсініп тұрмын, оның ішкі жан дүниесі бөлек оның. Ішкі жан дүниесін түсініп тұр. Жанар ханым, Жанар ханым, екеуі ана. Гүлдана екеуі енді дайындық кезінде кәдімгідей пойыз болды ғой екеуі. Сондықтан енді бір-бірін түсінеді жақсы. Енді жақсы керек қой енді. Қанша? Жақсы айтсын. Қанша, қанша? О! Рахмет, рахмет, рахмет. Данат, нәтиже 500 теңге ашылуына қарамастан жаман емес. Сондықтан қазір сен кәдімгідей ойран, жарай ма? Өйткені екі ғана қызыл сандық қалды. Өте қауіпті. Банк ұсынса. Саған бір ырза болғаным, қаншама сыни пікір айтылса да осы бағдарлама барысында түрін жоғалтпай кәдімгідей өзінің ақ көңілділігімен бағдарламада кәдімгі көңілді отыр. Тура осы көңілмен 3 миллионға жетуі мүмкін құрметті көрермен. Енді қатысушылардың кейбіреулері қолдамаса да сіз қолдаңыз. Келесі қолдая жолда да Данат өнер көрсетеді, сонымен қатар миллионер болуы мүмкін. Әр жұмыс күні, үйренген уақытта, сүйікті арнаңызда. Қолдая жолда! Кездескенше!